насколько хорошо развита ваша интуиция. Иногда от нее зависит многое. Деньги мне нужны сделать экстракорпоральное оплодотворение. Так быть или не быть удачной сделки? Удачная сделка в пятницу в 18:00 на телеканале Хабар. Мерейге келді. Мен ойлайым, біздің жобамызда тарихта болмаған жағдай сияқты, болған жоқ қой? Да, болған жоқ негізі. Үш жыл бойы бұндай дүние болған жоқ. Мен өзім таңғалып отырмын, осы уақытқа дейін мен үміткер қабылдамаймын деген болатын негізі. Иә. Бірақ енді бүгін қалай келіп тұрғанын енді. Енді оған қарамастан келіп тұр енді сізге. Қызық-қызық дүние болып тұр өзім. Мен саған ғашықпын деп жаңа әндетіп отыр едіңіз. Білгенде айттыңыз ғой. Жарайды қыздар, жігіттер, құрметпен қарсы алайық. Біздің үміткерді шақырамыз, келіңіз. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Келген кезде иіліп сәлем салдыңыз ғой біздің қатысушыларға. Қобалжып кеттім кішкене. Қобалжымаңыз, сізбен танысайық, есіміңіз, жасыңыз. Мен есімім Баян. Баян? Семей қаласынан боламын. Руым Найман. Жасым 27-де. Так, тыныш, иә? Жасыңыз 27. 27-де. Енді бұрын соңды біздің жобада болмаған қатысушыларға келеме деп едік. Бүгін біздің сымбатты жігітімізге келіпсіз, Мерейге келіпсіз. Киіп келетін едім ғой, кішкене нормально болды. Әне, үш жылда бірінші рет екен, өзі толқып отыр екен, күтпеген жағдай болды. Не себепті сіз бұл ер азаматты таңдадыңыз? Басқа да бос жүрген жігіттер бар еді бізде. Енді маған Мерей ұнайды. Творчествосы өзі жігіт ретінде ұнайды қатты. Негізі инстаграмнан сөйлескем. Былай жазысып сөйлескенбіз. Сырттай білет мені. Инстаграмда сөйлескенбіз? Иә. Yeah. Инстаграмда қанша баяныңыз бар еді сөйлесіп жүрген? Енді жазады, ответ береміз, сөйлесеміз. Yeah. Бірақ енді бірай қатты бір тесіне бір общение болып несен жоқ. Мен негізі маған жазады, үміткер болайыншы сізге, анау мынау yeah. дейтін мен. Бірақ мен өзім үміткерді вообще қабылдамаймын деп айтатынмын да, по идее. Иә. Yeah. Баян деді да атын? Иә, бірақ бүгін енді шықтыңыз, қабылдамаймын, қабылдамаймын, киім қалай, мынау қалай дейді де, бірақ отыр өзі. Жоқ, енді просто эфир болғаннан кейін енді амал жоқ та енді ол. Біртүрлі болып отырмын өзім. Ештеңе етпейді. Баян, танысайық енді жақынырақ сізбен. Немен айналысасыз, жұмыс жасайсыз ба? Және бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, бір жарым жылдай болды ма жазып жүргеніңізге? Иә, бір жарым жылдай болды жазып жүрмін. Біз арасында yeah. сөйлесеміз уақытым болғанда, енді әндерін қараймын. Yeah. Бұрын қалаулым болды ғой осы бағдарлама. Сол кезде де өлеңдерін именно эфир болатын кезде көретінмін. Именно сағат 3-те ары қарай уақыт жоқ, жұмысымды істеймін. Мерейді көремін, өлең айтамын. Мен біліп отырмын. Иә, сол қызметіңіз? Мен негізі салонда істеймін. Сұлулық салонында, иә. Енді қандай сфера болған? Таңдыңыз ба? Иә, таныдыңыз ба? Таңдым, таңдым. Танитын жарай. Енді танысаңыз. Все, все, түсіндім мен болды же. Шымылдық ташайық оны ше.
Байқап қалдыңыздар ғой, өзінің адамы, өзінің жігіті болғаннан кейін, нақты әріптес болғаннан беріліп атырды. Рахмет, рахмет. Енді жаңа айтты, бір жарым жыл болды жазып жүргеніме деді. Сіз де бірден танып қойдыңыз. Сұлулық салоны дегеннен кейін таңдыңыз ғой, неге? Енді неше түрлі қыз балалар жазады, өздерінің несін білдіреді. Білмеймін, бар ғой, енді өз басым бұндай нәрсеге бірінші соқтығысып тұрмын да. Просто үш жыл бойы мына жақта болмағандықтан бүйтіп сразу батылдық танытып келетінін енді мен особо қатты білген жоқпын. Енді бір жарым жыл жазыпсыз, дос болып, иә, қателеспесем, жаңа айтып жатыр, араласыпсыздар, иә. Неге Инстаграмда өзіңіздің жаңағы сезіміңізді ұнатып жүргеніңізді неге айтпадыңыз? Жоқ, ол жағын айтып екеуміз сөйлесіп көрдік, бірақ енді кездесе алмадық дұрыс. Бірақ сезімін білдірді ма сізге? Айтты ма? Енді мен былай қатты айта алмадым, бірақ енді айтамын да, әндеріңіз ұнайды, өзіңіз былай жігіт ретінде маған ұнайсыз деген сияқты. Сол. Сол. Мен өзім қатты қобалжып тұрмын. Қобалжып тұрсыз? Сразу бүгін мынандай болады деп мен вообще ойламадым, шыны керек. Ойлағанда не істеуші едіңіз? Бастан бірдеңені ұрған сияқты болып тұрды. Негізі айтады, мен жұмыстамын, мен қабылдамаймын деген сияқты айтатын да всегда. Негізі шыны керек, мен бұл жақта үміткер қабылдап ондай не істейтін адам болып отырған жоқпын. Бұл жақта жетіп жатыр да, өзі үміткер қабылдап отырған адамдар, мен оларға там келіп жандарына отырып, мен де үміткер қабылдасам тағы дұрыс емес қой. Мен жұмысым болғаннан кейін мен үміткер қабылдауға өзім бас тартқан болатынмын осы уақытқа дейін. Бірақ енді қыз баласы келіп тұрғаннан кейін енді бетін қайтарған тоже дұрыс емес қой, ол бір жағынан. Бірақ білмеймін, енді болмай жатса или не істеп жатса, келесі нелерде болып жатқан жағдайда үміткер қабылдамаймын. Шыны керек, мен қазірден айтып қоя салайын ол нәрсені. Иә, алғашқы және соңғы үміткер деп тұрсыз ғой, иә? Да, солай болсын дейікші. Енді мен өз басым мына жақта отырып, халықтың алдында отырып өзімнің немді, отношениемді. Дұрыс, дұрыс, сіз енді бұл жерде жұмыс жасап отырсыз ғой, қатысушылардың өзінің мақсаттары бар, жоспарлары бар. Енді сіз мына жерде отқаныңызға қарасам, түсінсем, сіздің де басыңыз бос. Жүрегіңіз бос. Сондықтан енді әдемілеп тұрып баянды қарсы алып отырмыз ғой, сондықтан. Енді қатысушылар, өздеріңіз білесіздер, үміткер келген кезде, қандай да бір қатысушыға, қыз балаға келген кезде сіздер сұрақ қоясыздар. Өйткені ол адамды жақсы білесіздер, талаптарын да білесіздер. Сондықтан Мерейдің бүгін келіп отырған қызына да өзіне де сұрақты сіздер емес, Мерейдің әріптестері қойса. Кеттік. Енді білетін шығарсыз мүмкін, қандай қыздар ұнайды. Болмаса баянға қояр сұрақтарыңыз бар шығар. Талаптарын білгіңіз келетін шығар жігітке қояр. Қатты сұрақ қоймай қойшы, Мара. Мен білмеймін, біз, в общем, біздің Мерейімізді біз сенімдіміз. Бұл негізі жақсы бала. Второй очередь, я қуаныштымыз. Негізі Мерей сен үшін действительности әпәдемі қыз келіп тұр саған. Енді далеко забегать не буду, бақты болыңдар деп айтпай қояйын, енді танысыңдар. Действительности бір-бірлеріңе сай келіп тұрсыңдар. Әне. Ана қыз да әдемі, сен де ничего. В общем, білмеймін, айтарым жоқ, честно. Рахмет, рахмет. Сізге сөз кезегін берейікші, өйткені мына жерде бізде лайв-бэнд болғаннан кейін көпшілік ойлап қалуы мүмкін, екеу жұп па деп, қыз бен жігіт ән айтып тұрғаннан кейін. Бірақ осы нәрсені шешіп алайықшы, шыны керек. Міне, иә. Осы уақытқа дейін біз енді бірге әріптес болғаннан кейін, жұмыс істегеннен кейін, постоянно мына жақта отырғаннан кейін бәрімізді қосады. Мысалы, Жанеркемен түссем, Жанеркемен қосады. Басқасымен түссем, басқасымен қосады. Там Балназыммен қосып жүрді алдында, Жанеркемен қосып жүрді. Енді Қарлығашпен бізді қосады. Иә. Сондай нәрселер көп та, біздің арамызда тек қана әріптестік нәрселер ғана бар, болды. Мен сол нәрсені айтайыншы сразу. Дұрыс қой да?
бұл мен айтам басқа. Мен жаңа білуімше сізге де үміткер келген сияқты меді. Біздің қатысушымыз беді, иә? Иә, Нұрхан деген жігіт деп айтып жатыр маған. Иә, сондай бір оқиға болды осы жерде. Бірақ ол туралы мен ана ханым ренжімеңіз, әрине ешкімге ешқандай сөз айтқым келмейді. Ол өткен өтті. Менің... Бірге емес сіздер ма сонда? Жоқ, біз бірге емес. Біз, біздің... біз бірге емес, біз енді бір кішкене мынандай ғой, бұл жерде ол кісі бір жаңағыдай ерлік бір мінез, несін көрсетіп жүрді маған осы жерде жүрген кезде. Бізде бірақ ешқандай бір не болған жоқ, отношение дейді ғой. Бізде ондай ештеңе болған жоқ, біз жай бір сондай бір кезеңнен өттік. Қатты қинамай қояқ сізді, иә? Жоқ, мен қиналмайтқан жоқпын, бәрі дұрыс. Просто екі үлкен адамның шешілген шешімі. Сондықтан ендігәрі бұндай сұрақ қоймасаңыздар деп сізден өтінем. Жарайды, жақсы, енді жауабын алдық. Менің басты мақсатым енді сұрақ қою. Иә, міндетім ғой енді былайша айтқанда. Сіздің міндетіңіз жауап беру. Сіздің жауабыңызды қабыл алдым. Енді әріптесіңізге келейік, иә? Үміткер келді. Досыңызды жақсы білесіз. Қандай қыз баланы ұнатады жалпы? Болмысы қандай болу керек? Бет әлпеті, мінезі? Негізі Мерейге өте сондай шыдамды қыз керек. Себебі Мерейдің мінезін білемін мен. Біз бір жарты жыл уақыт болды ғой бір-бірімізді танып, күнде көріп жүргенімізге. Сондықтан сізге тілерім тек шыдамдылық. Бұл кісі анандай айтқаннан шығармайды. Өте сондай мықты еркектердің бірі. Керемет. Рахмет үлкен. Енді Мерейге де баянға да мүмкіндік берейік. Олжас, ортамызға қосыласыз ба? Келіңіз. Келіңіз, келіңіз. Бізге Мерейге үміткер келді. Иә. Сіздерге мүмкіндік берейік, бір-бірлеріңізге сұрақ қойғыларыңыз келсе. Енді араласып жүрсіздер ғой, дегенмен қазіргі жағдайда не қызықтырады сізді? Мен айтсам бола ма? Иә. Негізі Меремен сөйлесіп жүрмін ғой, уже Инстаграм арқылы жазысып, бірақ өзімді айтқан жоқпын. Бұрынғы отношения дейді ғой. Иә. Қарым-қатынас. Тұрмыста болғанмын мен. Сіз тұрмыста болдыңыз. Иә, сол үшін мен негізі келе алмай, өзім аяғым батпайтын келуге. Сол. Арада мала бар ма? Жоқ, просто мен осыны қазір ашып алғым келеді да, потому что қалауымда да қанша сондай проблемалар болды ғой, көремін, білемін жұмыста жүргенен соны. Ол жастық шағымда болған, мен, ну, қалай айтсам, 20 жасымда, 19-20 жасымда, ну, 20-ға өтетін кезде болған, алып қашып кеткен, жарты жылдай тұрдық, сөйтіп, мінезіміз жараспады. Сол. Жүрген жігітіңіз алып қашып кетті ма? Иә, танимын. Танимын. Жоқ, таныған бөлек, жүрген бөлек. Жүрдім деп айта алмаймын. Аса қатты таныс болған жоқсыздар, иә, демек. Иә, иә. И негізі қарап отырам. Сіз білмедіңіз ау, деймін. Маңызды мәселе емес сіз үшін. Микрофон. Соны айт, бірінші күннен айтып алғым келіп тұрды. Дұрыс, әрине, иә, бірден ашып алғаныңыз дұрыс қой. Негізі мен сөйлейін, иә. Сөйлесем болады ма? Айтып алыңыз, айтып алыңыз. Мүмкіндігіңіз бар, иә. Просто оны көп адам білмейді. Енді бүгін эфир болғаннан кейін негізі даже достарымда мен жұмыс істейтін адамдарда ешкім білмейді, потому что мен көп тұрған жоқ, алып қашып кетті, кішігірім той болған. Одан кейін қалай жас болдым мен, негізі кінә менен де бар шығар, өйткені мен қалай ол кезде тұрмыс құрудың не екенін түсінбеппін. Қазіргі санама келіп айтатын болсам, ол кезде мен түсінбеген, сөйтіп кетті екі жаққа. Сол енді осыны айтып ап, осы әңгіме енді может быть ары қарай жалғасып атсақ, қозғалмаса екен деп. Түсіндік, не де болса батыл қадам, өзіне айтып беремін. Қыз бала жеке өзіне айтып беремін. Соны айтып алайын деп тұрмын да, просто енді тікелей эфир ғой. Сол қатты қобалжып тұрмын қазір, қатты қобалжып тұрмын. Қобалжып ма? Өзім келіп. Мен де қобалжып тұрмын, тек қана сенің. Бір түрлі екен негізі. Мен каждый раз эфирдан неден көремін да, нелерін. Қалай еді?
Жоқ, Инстаграмнан, Инстаграмнан, телевизордан, өзін қажды қойған постарын көрем, қызық маған. Енді біраз әңгімелеріңіз жиналып қалған екен. Неде болса екеуі де бір болайық жобасының қатысушылары емес, үміткерлері емес, я, ресми түрде. Сондықтан көп қинамайық қояқ. Екеуін мен ойлайым, енді менің рұқсатыммен, я, сіздерді сырласу бөлмесіне шығарып салайық.